Саламатсыздарбы құрметті оқушылар. Бүгін біз математика сабағынан 148 сабақпен танысатын боламыз. Бірінші есептің шарты бойынша шамалар үшбұрышына қараңдар. Яғни мына үшбұрыштың ішінде не туралы айтылған, соны есептерде қолданамыз. Осы үшбұрыштың ішінде айтылған заңдылықтармен. Бірінші яғни мына есептің бірінші А нұсқасына қарап шығамыз. Аулаға ұзындығы 9 метр және ені 7 метр балалар алаңы салынды. Балалар алаңының ауданы қандай? Яғни ауданды есептейтін формула мына жерде берілген. Міне S пен берілген. Яғни А мен Б-ның екі шаманың көбейтіндісі. Бұл жерде А-ның орнында 9 метр, Б-ның орнында 7 метр. Демек S тең ауданды есептеу үшін 9 көбейген 7 болады. 63 метр квадрат. Екінші нұсқасы. Ауладағы бір орындықты бояуға 320 грамм бояу жұмсалды. Осындай 3 орындықты бояу үшін неше грамм бояу қажет? Ол үшін не істейміз? Яғни мына жерде мына формуланы қолданамыз. 320-ны көбейтеміз. 3 орындық, яғни бір орындыққа 320-дан кетсе, демек 3 орындыққа 320-дан 3-е кетеді деген сөз. 320-ны 3-е көбейтеміз. Сонда 960 грамм бояу кетеді 3 орындыққа. Келесі нұсқа. Бір банка бояудың массасы 180 грамм. Осындай 4 банкада неше грамм бояу бар? Оған мына формуланы қолданамыз. Яғни үшеуінде де көбейту орындалып тұр. Жалпы массаны анықтайтын формула. Ол үшін массаны, яғни біреуінде қанша масса ауырлығы, соны санына көбейтеміз. 180 көбейген 4 болады. 100-ді 4 көбейтсек 400, 84 көбейтсек 320, 720 шығады. 720 грамм бояу болады. Келесі тапсырмаға көшеміз. Келесі тапсырма. Кесте бойынша есептер құрастырып, оларды шығар дейді. Бұл жерде біріншісі мына заттың бағасы 75 теңге, ал екінші заттың бағасы 104 теңге екен. 75 теңгелік заттан 6 данасы, 104 теңгеден 5 данасы және олардың құндарын анықтап шығуымыз керек. Сосын жалпы құнын анықтауымыз керек мына жерде. Жеке-жеке әрбіреуінің, мысалы, бірінші заттың 6 данасы қанша болады, екінші заттың 5 данасы қанша болады, және екеуінің қосындысы қанша болады, соны анықтаймыз. Ол үшін мен жалпы бір есеп құрастырамын. 75 көбейген 6 қосылған 104 көбейген 5 болады. 75-ті 6-ға көбейтеміз. 70-ті 6-ға көбейтсек 420, 6-ны 5-ге көбейтсек 30, 450. Қосылған 100-ді 5-ге көбейтсек 500, 4-ді 5-ге көбейтсек 20, 520. Мына жерде 430 емес, 450. $970 болады. Яғни жалпы құны 970. Бұны жеке-жеке орындап, екеуінің жауабын қосып шықсақ та болады. Мен екеуін жалпылай бірдей қылып көрсеттім. Келесі. Бір заттың массасы 125 грамм екен, екінші заттың 250 грамм екен. Яғни сандары бірдей екен. Біріншісінің құны 1000 теңге болыпты. Яғни 250 граммдықтан 1000 теңгеге алыпты. Енді қанша данасын алған, соны анықтауымыз керек. Ол үшін 1000 теңгені бөлеміз 250-ге. Сол кезде шығады 4. Демек, мына жерде 4-өн алған. Мына саны бірдей деп тұр, демек жоғарыда да 4 дана болады. Енді жалпы масса мен жалпы, мына жерде жалпы масса депті, жалпы масса емес. Жалпы массаны анықтаймыз, яғни сұрақ белгісінің орнында. Ол үшін 125-те 4-ке көбейтеміз. 400, 500 шығады. Демек, мына жерде 500 екен. Екеуін қосатын болсақ, 1500 шығады. Жеке-жеке қарастырып көрсеттім. Келесі тапсырма. Келесі тапсырмада
Ауладағы теннис ойнайтын үстелдің ауданы 192 метр квадрат. Егер ені 8 метр болса, онда үстелдің ұзындығы қанша болады? Яғни ауданды есептейтін формуланы еске түсіріп аламыз. Бірінші S тең A көбейген B, яғни ұзындықтың еніне көбейтіндісі. Демек S дегеніміз аудан. Ауданы берілген. Міне тұр ауданы 192. Ал енді ені берілген, бізде белгісіз ұзындығы. A көбейген 8 болады сонда. A-ны табуымыз керек бұл жерден. A тең 192 бөлінген 8 болады. 192-ні 8-ге бөлеміз. 192-ні 8-ге бөлсек, 24 шығады. 24 метр екен. A-мыз, яғни ұзындығы 24 метр екен. Тексеріп көрсек болады, 24-ті 8-ге көбейтіп. Келесі тапсырма. Суретке қара, аулада құм салынған қоршаудың периметрін есепте. Қолайсыз ауа райында бетін жабатын материалды дайындау үшін оның ауданын тап. Яғни қанша метр квадраттық бетін жабатын материал қажет, соны анықтауымыз керек. Ол үшін бірінші периметрін анықтаймыз. Периметр P тең, яғни 15 қосылған 9, екеуін қосып 2-ге көбейтем. 15-ге 9 қоссам 24, 24 2 рет көбейтсем 48 сантиметр болады. Ал енді ауданын есептеуім керек. Ауданын есептеу үшін S тең, ауданын есептеу үшін 15-ті көбейтеміз 9-ға. 150 болады. Одан бір кем, яғни 15-ті азайтып тастаймыз. Сонда 135 метр дециметр. Дециметр екен. Дециметр квадрат болады ауданы. Түсінікті ғой, оқушылар. Келесі. Кесте бойынша есепте құрастырып, оны шығар дейді. Яғни бір заттың бағасы 45 теңге екен. 8 данасы қанша теңге болады? Соны есептеуіміз керек. Бір заттың бағасы 64 теңге екен. 6 данасы қанша теңге болады? Және екеуін қосқанда қанша теңге болады? 45-ті көбейтеміз 8-ге. 45-тің 10-ы 450 болады. Екеуі кем, яғни 8 болып тұр бұл жерде 10 емес. Сондықтан 450-ден 90-ды азайтамыз. Сол кезде 360 шығады. Екіншісі 64-ті көбейтеміз 6-ға. 6 жерде 6-мыз 36, ол 360 деп қарастырамыз. Ана 24, 384 болады. Енді екеуінің жалпы құн, яғни жалпы қанша теңге, соны анықтауымыз керек. Ол үшін 360-ға қосамыз 384. 360-ға 384 қоссақ 744 болады. Яғни мына берілген есеп осы түрмен құрастырылады. Келесі есепке көшеміз. Келесі есеп. Аулада балалар бел темірге тартылудан жарысты. Кестені қара. Балалардың әрқайсысы барлығы неше рет тартылғанын тиімді тәсілмен есептейді. Бірінші рет санат 12, екінші рет 11, үшінші рет 18 деп тұр. Асқар бірінші, екінші, үшінші рет қанша тартылған барлығын көрсетіп шыққан. Енді осыларды қосып шығамыз. Бірінші рет 12, 11 және 18. Қосудың тиімді тәсілін көрсетем. 12 мен 18-ді қосып аламыз. Ортада тек қана қосу, сондықтан 12 мен 18-ді қосып аламыз. 12-18-ді қосу бізге қолай болады, себебі 30 шығады. 30-ға 11-ді қоссақ 41 шығады. Келесі 17 қосылған 16 қосылған 13. 17 мен 13-ді қосып аламыз бірінші. Ортада тек қана қосу ғой. Орын ауыстыруға болады, сондықтан 17-ге 13-ді қостық 30 шығады. 30-ға 16-ны қостық 46 шығады. Келесі 16 қосылған 14 қосылған 17.
Kolaylık bizge, yani 16'ga 14'tü qosqanımız biz üçün kolay tәсіл. 30 шығады, 30'ga 17'ni qosamız 47. Ең көп Қайрат, одан кейін Асқар, одан кейін Санат екен. Балалардың қайсысы Белтемірге көп тартылды дейді. Жаңа айттық, Қайрат көп тартылды. Басқа балалар одан қаншалықты кем тартылды? Яғни Қайраттан Асқар 1 кем тартылды. Ал Санат 6-ға кем тартылды. Қайраттан. Асқардан 5-ке кем тартылды Санат. Келесі тапсырмаға көшеміз. Birinci albomda 26 fotosüret, al ikinci albomda 32 fotosüret var. Zeri ikinci albomdan birincisine bir neçe fotosüretте ауыстырды. Sodan keyin albomdagi fotosüretlerдің sani teng болды. Zeri neçe fotosüret ауыстырды деген сұрақ қойды. Ол үшін біз 26, 32, yani birinde 26, birinde 32 fotosüret var ekan. Birincisinden ikincisinin ayırmaçılığı qancha? Sonu bilip almamız gerek. Ol üçün үлкеннен кіші біреуін азайтамыз. 32'den 26'ны azaytamız. 2, мынада 4 var, 6 болады. 32'den 26'ны azaytsak 6, yani biri ikincisinden 6'ga көп болып тұр. Енді осы 6'ны тең 2'ге bölemiz. 6 bölünген 2 тең 3 шығады. Яғни 3 фотосуретті біз 26-ға қосып беруіміз керек. 26 қосылған 3 тең 29 болады. Ал енді 32-ден дәл осы 3 фотосуретті азайтып тастаймыз. Себебі 32-нің ішінен осы 3 фотосуретті алып 26-ға қосып бердік. Бұл жерде де 29 болады. Бізге айтып тұр. Содан кейін альбомдағы фотосуреттердің саны тең болды. Тең болды ғой, оқушылар көріп тұрсыңдар ғой. 29 болды. Яғни айтылған сұраққа жауап бердік. Осы жолмен, яғни шығартып